Сәлеметсіздер ме? Подписаться басайық, лайк басайық. Міне Каспийге ақша қалай саламыз? Телефонда QR-ды мында алып келген дұрыс негізінде. Иә, сонда фук толып қалады уже, ақша саласыз. Карточкаңызды мында, мында нетесіз міне. Алып келесіз, болды, қараңыз. Салмай ақ қойыңыз, ұмытып кетесіздер. Немесе мынау вообще, мынау ыңғайлы. Мынаны қараңыз. Көрдіңіз бе? Алдым, міне, күте тұрыңыз дейді. Так. Енді кредит төлей аламын, сосын Каспий Голд пополнять етемін. Мынаны басамыз. Қолма-қол ақша алу, қолжетімді қанша бар екенін салу біздікі міне. Так, бүктелген салмаңыз, монета салуға болмайды, қыстырғыштар салуға болмайды, қысқа вообще темір деген міне, міне, біршама сумма. Все, ақша салына алуда. Тез санайды. Банк 100%, банкомат 100% қателеспейді. Керек емес сумманы кері қайтарып тастайды. Все, ақша бір секундта түседі. Тоқ деген ой. Сіздерден сұрайтын подписаться, лайк.